Жалпы айтайын дегенім, бизнестің да өзіне сай проблемалар жүдеді. Бұл жерде трудовой кодекс, налоговый кодекс, административный штрафтар, одан кейін жаңағы шетелдіктерді жұмысқа тарту деген сияқты. Яғни әр бизнестің өзіне жараса проблемалар жүдеді. Бұның барлығын жаңағыдай мен бұл салада жұмыс жасап көрмегендіктен практикамда бұл жағдайлар кездеспеген. Оның үстіне жаңағы бизнеспен, яғни заңды тұлғалармен осы уақытқа дейін компаниялармен жұмыс жасамағанмын. Үлкен былайша айтқанда трансформация болып жатыр. Жақсы, жаман деп айта алмаймын, өйткені менің сол бәрібір сол баяғы қарапайым адамды жақтағым келіп тұрады, қарапайым адамның артынан сөз сөйлегім келіп тұрады. Сондықтан да енді алдағы уақытта барлығын көрсетеді.